Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Кезекті аппараттық жиынында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы мен елбасы жолдауындағы жалақыны көтеру бойынша тапсырмасы сөз болды. Елімізде алғаш рет аса күрделі омыртқа отасы жасалды. Енді аққалаттылар бұл әдіспен арбаға танылған науқастарды да аяқтарына тік тұрғызалады. Олимпиада ойындарының жүлдегері Дмитрий Карповтың анасын еске алуға арналған жеңіл атлетикадан ашық біріншілік жалауын көтерді. Қарағандыда орам жапырақ пен пияздың құны бір шамаға қымбаттауы әбден мүмкін. Облыста бір жыл қортынды бойынша инфляция 3%-дан сәл ғана асқан. Кезекті аппараттық кеңесте әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағасының өспеуі үшін жасалып жатқан шаралар баяндалды. Азық-түлік тауарлары бағаларының маусымдық төмендеуіне қарамастан ағымдағы жылдың қазан айында айран, сүт, ірімшік, сары май және қант бағаларының өсімі байқалған. Ал керісінше сәбіз, картоп, пияз, орам жапырақ және күріш бағасының арзандауы тіркелген. Десе де осы айда пияз бен орам жапырақ 1,7%-ға қымбаттауы әбзе мүмкін. Жалпы алғанда Қарағанды облысында 11 айда инфляция 3,2%-ді құраған. У Караганды за истекший месяц был отмечен рост цен на крупу. Қарағанды бойынша өткен айда біршама тауар бағаларының өсуі байқалады. Мәселен, айран 6,6, макарон өнімі 4,3, тауық еті 3,7, қарақұмық жармасы 6,7%-ға қымбаттаған. Осы айда 40 қабат пен пияз бағаларының өсуі мүмкін. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бағаларға мониторинг жасау және нарықта қажетті әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының жетіспеушілігіне жол бермеу үшін тұрақтандыру қорларының ресурстарын тиімді пайдалану керектігін айтты. Аталған тәуекелдердің орнын толтыру үшін бағалар мен тарифтердің негізсіз өсуіне жол бермеу шараларын қолдану керек. Осы жағдайдың барлығын бақылауға алыңыздар. Бұдан бөлек аймақта елбасы жолдауындағы жалақыны көтеру туралы тапсырмасы орындалу үстінде. Бүгінде еңбекақыны жоғарылату бойынша ірі кәсіпорындар меморандумға қол қойған. Мәселен, Шахтинск қаласында Картранс Угль жауапкершілігі шектеулі серіктестік келер жылдың 1 қаңтарынан бастап барлық қызметкерлерін жалақысын 43%-ға көтеруге ниет білдіріп отыр. Бүгінде елбасы жолдауында айтылған тапсырмаға сәйкес, Қарағанды облысының 1000-нан астам кәсіпорны 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап төменгі жалақыны көтеретін болады. Мәселен, ірі кәсіпорындар жалақыны 10%-ға, орташа 16 және шағын кәсіпорындар жалақыны 14%-ға көтермекші. Жеке кәсіпкер 25%, ал фермерлік және ауыл шаруашылықтары жалақыны 12% көтеруді жоспарлап отыр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов елбасы жолдауындағы тапсырмаларды жүзеге асыру өте маңызды екенін атап өтті. Қала және аудан әкімдеріне осы мәселеге ерекше назар аударуды тапсырды. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Елімізде алғаш рет аса күрделі омыртқа отасы Хафиз Мақажанов атындағы клиникада жасалды. Осы мақсатта қаламызға Новосибирск қаласынан арнайы нейрохирург маман келіп, дәрігерлерге шеберлік сабағын өткізді. Шара барысында нейрохирургия саласындағы жаңа технологиялар әдісі көрсетілді. Семинарға қатысқан қазақстандық дәрігерлер медицинадағы жаңа мүмкіндіктерді қарастырып, ондағы мәселелерді талқылады. Вот одно с другим наслаивается при сколиозе. У нас косая проекция вот этого. То ли мы вот такой снимок. Малоинвазивті транспедикулярлы конструкциясын орнату, сагиталды балансатты жаңа технология омыртқа дертін емдеп науқасын айқатыруына мол мүмкіндік береді. Көршілес Ресей елінің 10 жылдан астам тәжірибесі бар білікті мамандар өз білгендерін үйретуге келді. Олар аталмыш әдіспен жылына 1000-нан астам ота жасайтын көрінеді. Жаңа технологиямен жасалған ота науқасын айқатырып, аурудан айығуына мүмкіндік бар дейді ресейлік дәрігер. Работа нашего отделения – это помощь. Біз хирургиялық отаның көмегімен науқастардың омыртқа ауруын жеңілдетуге көмектесеміз. Біздің елде бұл ота күнделікте жасалады. Негізінде бұл әдіс омыртқаға жасалатын өте күрделі операция. Арнайы Қарағандыға келіп, өзіміздің жиналған тәжірибемізбен бөлісуге келдік. Бұл тек дәрігерлерге ғана емес, осындағы науқастардың денсаулығының жақсаруына көмек болмақ.
Бұл әдес науқастарын ауырын женілетіп қана қоймай, мүгедек арбасында отырған жандардың қалыпты жағдайға келуіне, олардың аяққа тұруына жағдай жасайды. Мала инвазивті транспедикулярлы констракция әдісімен жасалған ота жақсы нәтиже беретін көрінеді. Сагиталды баланс отасы омыртқаны өз қалпына түсіріп, физиологиялық қалпына келтіреді. Как и во всей медицине. Біз әрдайым шетелден тәжірибесі мол мамандар шақырып, дәргерлердің біліктілігін арттырып отырамыз. Үлкен жастағы науқастың сагитталды балансының бұзылуын хирургиялық әдіспен емдеу оңай емес. Мұнда біріншіден науқастың жағдайын тексеріп, денсаулығына баға береміз. Бұл әдісті меңгеруге облысымыздан 25 хирург келіп отыр. Қазіргі уақытта еліміз медицина саласына көңіл бөліп, айтарлықты нәтиже көрсетуде. Сагиталды баланс технологиясымен жасалған отадан соң, науқас күнделікті салауатты өмір салтын ұстана алады дейді мамандар. Жас үлкен адамдардың басым көпшілігі омыртқа ауруымен ауырады. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш азаяды деп күтілуде. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Олағат жастар клубы құрылғанына бір жыл толуына орай есеп беру кешін өткізді. Шығармашылық ұйым Қарағанды жастар ресурстық орталығының жанынан ашылған. Клуб аз уақыт аралығында ғана көптеген жасқа бағыт беріп, үлкен жұмыстар атқарып келеді. Тозынды таулары, ғашық қылатын, сарғайған даласы асықтыратын, махаббат қаласы деп білемін мен көптерге көтерген, ғашықтығатын. Лағат жастар клубының кешінде жас өрендер өлең оқып, ән айтып, өз өнерлерін көрсетті. Ағырке Абдікәрімова осы ұйымдағы белсен жастардың бірі. Өлеңдері баспасөз беттерінде жарық көрген. Облыстық, республикалық мүшайраларда да алдыңғы қатардан көрініп келеді. Бүгінде Қарағанды мемлекеттік университеті филология факультетінің 3-ші курс студенті. Ашылғанымызға бір жыл болғаннан кейін осы есеп беру ретінде осы концертті ұйымдастырдық. Бұл концертте ақындар Абайдан бастау алған ақындардың өлеңдерін оқып, әндер айтып, өз өнерімізді көрсетеміз. Жастар клубының қазір 100-ге тарта мүшесі бар. Ұйымның негізгі мақсаты өнерлі өрендердің басын қосу және олардың талантын ұштау. Шығармашыл жастар өздері сценарий жазып, коворкинг орталықта үнемі түрлі шараларды ұйымдастырады. Жұма сайын белгілі адамдармен кездесулер өткізіледі. Жоспарланған әрбір кештің мағыналы болуына мән беріп, жасөспірімдердің санқырлы азамат болуына ықпал жасауға тырысамыз дейді клубтың ұйымдастырушысы ақын Қайрат Асқаров. Бүкіл республикалық облыстық деңгейдегі мүшәйреларға қатысты ақындарымыз және ғалымдармен, қоғам қайраткерлерімен, өнер қайраткерлерімен, театр актерлерімен, ақын жазушылармен әр түрлі форматтағы кештерді жұма сайын өткізіп тұру әдетімізге айналған. Содан бұл жастардың үлкен орталыққа айналуы бізге бір стимул бергендей болды басқа жастарға. Қазіргі таңда жастардың игі істермен айналысуына зор мүмкіндік жасап отырған клубтың өрісі кеңейіп келеді. Мұнда болашақта республикалық мүшайра өткізу де көзделуде. Оған қоса футболдан шығармашыл адамдардың арасында Қасым Кубок атындағы турнирді республикалық деңгейге жеткізу жоспарлануда. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алматылық саяхатшы Александр Габченко ішкі туризмді дамытуға өз үлесін қосуда. Ол Айран Қазақстан жоба саясында еліміздің көркем жерлерін қысқа марафон қашықтығында жүгіріп өтуді жоспарлап отыр. Саяхатшының басты мақсаты мемлекетіміздің көрікті орындары шет елдік тарихи жерлерден еш кем емес екенін дәлелдеу. Александр Габченко экстремалды спортшылар командасының белсендісі. Ол алдағы бір жыл ішінде Қазақстанның 14 аймағын жалғыз өзі жүгіріп өтуді жоспарлаған. Көкше өлкесінің ғажайып мекені Бурабайда болып, келесі кезекте Айран Қазақстан атты бірегей жоба арқылы еліміздің Қостанай облысына да келіп жетті. Мен Қазақстанның бұрын-соңды болмаған жерлерін жүгіріп өтуді жоспарладым. Айтарлық осыған дейін Қостанайда болған емеспін, оған себеп те болған жоқ. Алайда еліміздің сұлу табиғатын танып білсем деген арман. Алматылық саяхатшы еліміздің әсем жерлерінен алған әсері мен әңгімелерін Инстаграм желісінде көпшілікпен белсенді түрде бөлісіп отырады. Александрды көбі осылай таниды. Солардың бірі Павел Тенсер. Жобаға үлкен қызығушылық танытқан ол марафоншыға қолдау көрсетуді жөн көрген.
Мен жақын маңдағы ауыл Әулие көлденмін. Бұл ормандарға ешқашан жаттығу базасы немесе жүгіру алаңы деп қараған емеспін. Сол себепті жүгіріп бара жатқан жолда бұғының іздерін және құр мен елік сынды жануарларды көру мен үшін өте қызықты болды. Александр мен Павел ішкі туризмді дамытуды белсенді түрде қолға алуда. Келесі кезекте Александр ауа райының қолайсыздығына қарамастан Ақтау және Атырау қаласына саяхат жасауды жоспарласа, Павел қаңтарда өтетін Алматыдағы жаңа жылдық марафонға дайындалуда. Айта кету керек, ол аталмыш марафонға қатысатын алғашқы қостанайлық болмақ. Фатима Култаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Олимпиада ойындарының жүлдегері Дмитрий Карповтың анасын еске алуға арналған жеңіл атлетикадан ашық біріншілік жалауын көтерді. Вера Карпова Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Бірнеше чемпионды тәрбиелеп шығарған білікті бапкер. 13-ші мәрте өткізілген дәстүрлі жарыста еліміздің барлық қала аудандарынан 150-ден астам жас спортшы шеберлік сынасты. Ел спортының дамуына өлшеусіз үлес қосқан жаттықтырушыны еске алу құрметін ұйымдастырылған турнирдің басты мақсаты – жастар арасында аталмыш спорт түрін кеңінен насихаттау. Жаттықтырушылар арасында өзіндік тәжірибе алмасып, салауатты өмір салтын ұстану. Жеңіл атлеттердің додасы 2005 жылы дүниеге келген және одан кіші жастағы ұлдар мен қыздар арасында төрттік сайыс бойынша өтті. Ұйымдастырушылар биыл жарысқа қатысушы жігерлі жастардың саны артқандығын айтады. По правилам 4 боря. Бұл турнир бастапқыда облыс көлемінде ғана аталып өтілсе, қазір республикалық деңгейге жетіп отыр. Сондай қатысушылардың саны жылдан жылға артып келеді. Бүгінгі сайыскерлер 60 метрлік қашықтыққа жүгіру, кросс, биіктікпен, ұзындыққа секіру бойынша бақтарын сынайды. Вера Федоровна жеңіл атлетикадан 19 дүркін Қазақстан рекордсмені, КСРО-ның қысқы чемпионатының жеңімпазы, Европа чемпионаты мен көптеген халықаралық турнирлердің жеңімпазы. Облысымызда 30 жыл бойы жаттықтырушылық қызмет атқарды. Ол жолда сәрі тренер Василий Карповпен бірге Олимпиада ойындарының жүлдегері Дмитрий Карповты тәрбиелеп шығарды. Ал 2007 жылы Карпова Вера Федоровнаға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы атағы берілді. Муж Вера Федоровна. Мен Вера Федоровнаның жолдасымын. Бүгін оның құрметіне орай жасөспірімдер арасында республикалық матчтық кездесу өткізіліп отыр. Осы сәтті пайдаланып жас жеткіншектерге спорттың жеңіл атлетика түрімен айналысуға шақырамын. Екі күнге жоспарлаған жарыс ертен ұлдар арасында өтеді. Турнир қорытындысы бойынша жеңімпаздар дипломдармен, кубок және медальдармен марапатталмақ. Әсем Қажыбек, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшысы полиция генералы Мергенбай Жаппаров қарашада аймақ тұрғындарымен кездеседі. Облысымыздың бас полицейі қылмыспен күрес нәтижелері және қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы айтып береді. Ведомство басшысының есептік кездесулері 5 қалада өтеді. 6 қараша күні сағат 11-де Нұр Отан ғимаратында Қарағанды қаласының тұрғындары өз шағымдары мен ұсыныстарын бетпе-бет айтып жеткізіп өтініште білдіре алады. Сондай-ақ жиын барысында қалалық ішкі істер басқармасының басшысы да есеп береді. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.